Kayırlı tam. Kayırlı tam, hoş geldiniz. Geliniz, jaygasınız. Divanın ortasına. Hoş geldiniz, jalgastırak. Kayırlı tam al, hürmetli körümen, bugünkü taŋğı xabar bağdarlamasının qonağımen tanısıp bolıñızdar. Studiyamızın törinde aqın Şämil Muhammedjanovtıñ nemeresi Muhammedjanova Äsem Almat qızı. Hoş geldiniz stüdyomuzga. Hayırlı taŋ. Qalaysız? Jaqsa, özleriniz qalaysız? Taŋğı waqt negizi siz üçin osılay erte turumen basıla ma, älde toz taŋğı xabarga? Bastılganda qatti erte edi sende. Saŋat 7-den bastıladı. Aha, 7-de bastıladı. Jalpı mamandığıñız qanday? Mamandığım audırmaşı özüm. Audırmaşı. Audırmaşı. Qay tilderde? Qazaq, orıs jäne ağılşın tilderinen. Üç tilden. Oqıp bitirgensiz, e? Ya. Jumış jasaysız. Sizdin sazgerlik kabiliyetiniz var diye bilsin. Soy, ya. En çıkarız basında? Ya. Mesela, endirinizde de bir tanıma olan şeyler orunda mı? Aynen bu bence. Bırakalım da. Sat kelime de diyebilirsin. Sat kelime de payı sabot. Aha. Yine sizdin atanız ahım bogan. Yine sol atanızdan sizge darıdı mı sonunda bir ahımda kasiyet? Ya, atamdan darıdı diye payı sabot. Ölüm çıkarız ya. Rüzgünüzün şarkan ölüm şu maktarınız var mı? Aynen. Son bir. Тындаса. А, тіпті ән мен де айтырсың болат негізі. Ән ән де өзің шығардың, сөзін де өзің шығарғансың. Сау кесері болсын бүгін. Сау кесері болсын әрине. Иә. Бірге тыңдай. Негізі сондай тұлғаның немересі болғаныңызға қалай қуанатын шығарсыз, е? Әрине. Ал сүйікті бір шығармалар бар ма екен өзіңіз шынымен сүйіп оқитын? Осы кітаптың ішінде барлығы. Иә. Әрбір шығармасы сүйікті деп айтсам болады. Тамаша. Енді жағы әнді тыңдайықшы. Әрине. Иә. Әрине. Сол кесер болсын. Біз сүймелдеп жіберейік алмаз. Ал, кеттік. Бұл өмірдің мәні қаншалықты мәнді көздегенің қолыңда таусылмас кедергі болады ма белгі арманға жетсе жолда арманға жетсе жолда Келе жатып өмір бойында, келе жатып адал жолда, таба алмаймын мен жауап сан мыңдай сұрақтарға. Мақсаттар қойып алға, бағынбай талаптарға, жетуге оған асығамын шіркін-ай бұл өмірде шындық бар ма? Бұл өмірдің мәні қаншалықты мәнді көздегенің қолыңда таусылмас кедергі болады ма белгі арманға жетсе жолда о қандай керемет бұл сөзін өзіңіз жаздыңыз әнін де өзіңіз жазған әні де иә заманауи тура жастардың талабындағы талғамындағы ән екен ал атаңыздың сөзіне ән шығарған әндеріңіз бар ма әрине мүмкін содан біреуін орындап берерсіз әрине иә тыңдайық Жалғыз сенің күткен үміт шырағың Тек тағдырдан маған саулық сұрады Бір мен үшін отқа суға түсіп сен Қилы-қилы қиындыққа шыдады Қилы-қилы қиындыққа шыдады Жетелеген жалғыз қара мен едің Сен мен үшін жалғыз күнге тең едің Жас қалсам да жүзім көрмей екенің Өзім барда мен жетіммін демедің Өзім барда мен жетіммін Астап, байқайсың ба? Заманауи өзінің сөзіне әні басқалай. Атасының жазған, яғни әр дәуірдің музыкасында сай беріп жеткізіп отырсыз, да? Ол енді сазгерлігінің сондай бір биік шыңда кереметтілігін көрсетіп отыр. Кәдімгі музыкалық біліміңіз бар ма? Нотаға түсіресіз бе? Иә, әрине. Тамаша. Сондай керемет. Енді Шәміл Мұхамметжанов атамыздың өзі аз ғұмыр сүрсе де 20-ға жуық кітап шығарған екен. Сол енді атаңыздың ең өзіңізге бір қатты ұнайтын бір өлең шумағы бар ма? Қайсысын қатты жақсы көресіз? Ең ерекше бір қатты жақсы көретін дейсіз ба? Иә, өлең шумағын.
біреуін бір оқып беріңізші әлемдеп. Әніңіз тыңдадық, енді бір атаңыздың бір өлең шумақтарын оқып берсеңіз. Енді біз Ақиық ақын, Мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаевтың сол сіздің атаңызға да тіпті өлең арнағанын да білеміз. Шәмілге жазған хаттардан деген қандай керемет өлең. Атаңыздың бір керемет өлеңін оқып берсеңіз. Мінекей, өзіңсің биік шырқар құмар әнім деген керемет. Өзіңсің биік шырқар құмар әнім, бір көрмей сені қалай тұра аламын. Кең бағын сайлап ем махаббаттың, мезгілсіз одан неге қуаладың. Өзіңсіз қалай тыным табалармын, өзіңмен арайлайды маған әр күн. Шынымен сол бақшадан бездірсен сен, қалқамау қайда барып паналармын. Жүргенде бір өзің деп есі кетіп, көңілін сорлы жүрек жетім етіп, бір ауық маңайыңа жуықтатпай, осылай қоясың ба тентіретіп деген. Керемет махаббат туралы әнге теңейді. Енді өзіңізге өлең шығарасыз. Сол өзіңіздің өлеңдеріңізден де бір өлең шумақтың да сақ. Біз бүгін сіздің шығармашылық бағдарлама кетіп қойдым. Атам жайлы негізі. Жақсы. Қайсысын айтсам екен. Мен енді әнді өзім жақсы көремін. Жалпы өзім айтам, 14 жасымнан шынайы ғашық болдым деп, ол әнге. Яғни. Соған арнаған әнім бар. Әнмен бірге айтып берсем, тағы да. Сенемін тағда жаныма, арқашан боласың көкемдей жадымда. Үзгідей күсім жақын жаныма, себеп керсін талай көз жасыма. Айталмаған ойларыма, жайдарлы жылы кезіме, бақыттан жайнаған күлкіме. Сен әр кезде әр түрлісің, әр бір атқан таңым үшін бірегейсің. Әнім, сәнім, жүрегімнің бір бөлігісің. Beauty believes and I believe in you. Beauty believes and I believe too. Қандай керемет, екі тілде міні талантты қыз. Әсем, бізде республикалық байқау болып жатыр. Республикалық жоба осы таңғы хабардың хабарстар деген байқау болып жатыр. Соған қатысай? Жақсы. Сенің дауысыңда керемет деген, өзіңнің тіпті өздерің әніңді орындасаң да шарттар өте оп оңай. Хабар TV және таңғы хабар Инстаграм парақшасын тіркеп қойсаңыз, және видеоңыздың астына хабарстар деген хэштег жазып қойсаңыз, болды. Айтқаныңыз жақсы болды. Иә, қатысыңызшы. Жақсы. Иә, сіз жеңімпаз болып кететін шығарсыз мүмкін. Енді Әсем, қазір жасың нешеде? 24-те. 24-те. Тұрмыс құрған жоқсың ба? Әлі жоқ. Болашақта тұрмыс құрғаннан кейін енді тақырыбымыз зың-зың келіншек, жаңағыдай ағаларымыз хабарласып өз ойларын айтып жатыр. Сенің ойыңша енді әр адамның өзінің бір қалауы, талғамы болады ғой. Бұйырса келіншек болған кезінде деп өзіңді қандай образда көресің? Жаңдай жұмыскер, әр қарай өз әніңді айтып, сахнада көресің бе? Әлде отағасы қалай айтса солай болады, үйде отыр десе отырам деп па? Жоқ, енді өмірге келген екен бір мақсатым болу керек, арманым болу керек, әрдайым дамып отыру керек деп ойлаймын. Сондықтан да әрине әнімді айтып, ары қарай аудармашылықпен айналысып, солай көремін негізі. Әрекелі. Мен де ойыңыз, осы ойыңызды бөлем. Әсем, енді алтын уақытыңды бөліп келгеніңе көп рахмет. Аман бол. Осындай сенің де шығармашылығың тоқтамасын алдыға қарай, осындай жазған өлеңдеріңнен, әндеріңнен, жазатын әндерің, өлеңдерің көп болсын деп саған тілек айтамыз. Сіздерге де тілек айтқым келеді, тіпті әнмен. Сіз бірден әнмен екен, е? Бірден, бірден. Негізі ақындар өлеңдермен жүреді бірге. Сондықтан да сіздерге, сіздердің бағдарламаларыңызға осындай керемет арнайы бағдарламамызға. Вау, бірге тыңдай. Таңмен бірге оянар таңғы хабар. Таңғы хабар таратар жайлы хабар. Ұзақ болып ғұмырын жасай бергін, жүзден жүйрік шығатуын. Озып шабар деп сіздерге. Ой, бәрекелді. Кәдімгі сіздердің жұмыстарыңызға жеміс туылсын деп тілеймін. Сәттілік тілеймін сіздерге. Өте көп рахмет. Рахмет. Асықпаңыз отыра тұрыңыз. Әнімді айттым, болды кетті. Сабақ әлі біткен жоқ қой. Рахмет. Күнің сәтті өтсін.